Петропавлда бақытты отбасы атты отбасыларды қолдауға арналған әлеуметтік орталық жұмысын бастады. Орталықта 18 жасқа дейінгі мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған ата-аналарға әлеуметтік жағдайы нашар және көпбалалы отбасыларға еңбек күші артық өңірлерден қоныс аударған үйелмендерге ақпараттық кеңес беріледі. Тақырыпты әріптесім жалғастырады. Бақытты отбасы әлеуметтік орталығында неке және отбасы туралы, тұрғын үй қатынастары туралы заңдарға Қазақстан Республика еңбек кодексіне және өзге де мәселелері бойынша заңгерлік кеңес алуға болады. Мақсат мемлекет жүзеге асырып жатқан бағдарламалар туралы кеңінен түсінік беру. Орталық 9-дан кешкі 18:00-ге дейін жұмыс істейді. Мұнда әр саланың жауапты мамандары белгіленген кесте бойынша қабылдайды. Осындай отбасылар керекті, қажетті құжаттарды мысалы немесе жай кеңес алу үшін осындай сұрақтар туғанда бізге арнайы орталыққа шағымданып бізден кеңес ала алады. Көп бала мысалы балалармен келсе, мысалы ата-аналар олар балаларды арнайы біздің бөлімшеде қалдырып өздері дұрыс ақпарат ала алады. Сондай-ақ орталықта психолог, заңгер мамандары көмек көрсетеді. Әлеуметтік кеңсенің қызметкерлері жұмыс іздеуге және жұмысқа орналасуға жәрдемдеседі. Айта кеткен жөн, мемлекеттік тапсырыс бойынша жүзеге асырып жатқан жобада кеңестер тегін беріледі. Преимущество данного центра в том, что облыста жалпы 14 мыңнан аса көпбалалы 18 жасқа дейінгі мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған ата-ана, аз қамтылған және еңбек күші артық өңірлерден қоныс аударғандар бар. Біздің орталық қанатқақты жоба болғандықтан 3 мыңға жуық адамға көмек көрсетуді жоспарлап отырмыз. Жоба бір терезе қағидаты бойынша сондай-ақ телефон байланысы, WhatsApp және Telegram мессенджерлері арқылы онлайн түрде де қызмет көрсетеді. Адия Тасболатова, Жанбота Истайқызы, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі.